Мәскеуде Ресейде оқып жатқан қазақ жастарының концерті өтті. Ол ассамблея жылына және болашақ халықаралық бағдарламалар орталығының 10 жылдығына арналған. Тақырыпты Ресейдегі меншікті тілшіміз Нұртас Сұлтанұлы жалғастырады. Жастардың концерті Мәскеу қаласындағы Ресей халықтар достығы университетінде өтті. Қазақстан халқы ассамблеясына арналған шараға бұл жердің таңдалуы тегін емес. Себебі осы оқу орнының өзі қаншама ұлт пен ұлыстың басын қосып отыр. Бұл университетте әлемнің желбегі елінен келген студенттер оқиды. Сондықтан ұлтаралық татулықты сақтаудың қаншалықты күрделі екенін жақсы білеміз. Ал тұтас бір мемлекеттің деңгейінде бірлікте болу тіптен қиын дүние. Қазір бұл тұрғыда қазақ елі өзгелерге үлгі болып отыр. Қазақстанның қазіргі дамуы, тұрақтылығы ұлттық саясатты сауатты жүргізуінде деп білемін. Қазақстанда биыл атаулы оқиғалар көп. Сондықтан біз де еліміздегі шаралардан қалыс қалмайық деп, жастардың бастамасымен, елшіліктің қолдауымен ассамблея жылын және де болашақ халықаралық бағдарламалар орталығының 10 жылдығына орай осы шараны өткізіп жатырмыз. Мерекелік шараға қатысқан жастардың пікірінше, еліміздің басты байлығы қоғамның тұтастығы, ұлт пен ұлыстың бірлігі. Қазақстандық студенттер шетелде жүрсе де бұл қағиданы естерінен шығарған емес. Бұл қандай ұлт өкілі болмасын, олардың жүректерінде Қазақстан деп соғады. Сондықтан да олардың барлық арман ойы, мақсат мүддесі, жастық жігерінің барлығы тек қана Қазақстанның өсіп өркендеу болашағына жұмсалады деп мен ойлаймын және оған кәміл сенімдімін. Болашақ халықаралық бағдарламалар орталығына биыл 10 жыл. Бұл мемлекеттік бағдарлама бойынша шетелде білім алатын жастарға бас көз болып отыратын мекеме. Осы уақытқа дейін Ресейде болашақпен 1000-ға тарта студент білім алды. Қазіргі жастар әлемнің түкпір-түкпірінде аталарының табан тимеген жерге балаларының қаламы тиіп жатыр. Сондықтан оқуымызды аман есен бітіріп, осы дипломмен оңай өз елімізге оралып жұмысқа тұра аламыз. Жастар біздің еліміздің жаңа қадамға алып келетін және де жаңа бапқа алып келетін үлкен күш. Концертке 500-ден аса қазақстандық студент қатысты. Жиналған жастарға кәсіби музыкалық білімі бар жерлестеріміз өнер көрсетті. Әр ұлттың әнін шырқап, биін биледі. Нұртас Сұлтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Мәскеуден.